Әскері Сирияның солтүстігінде күрд отрядтарын шабуылдап жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда осы операция басталғалы 64 мыңдай бейбіт тұрғын үйлерін тастап кеткен. Мұны халықаралық құтқару комитеті хабарлады. Ал Түркия қорғаныс министрлігі күрдтердің 228 содыры жойылғанын мәлімдеді. Анкара бұл науқанға мыңдаған жауынгер, артиллерия, танкілер мен әскери ұшақтар жұмылдырып жатыр. Соғыс Рас әл-Айн, Дарбайзия, Кубани қалалары маңында жүріп жатыр. Ал қарсы жақ Түркияның шекаралас қалаларына снаряд жіберіп, 6 адамды опат қылды. Құрбандардың арасында кішкентай балалар бар. Президент Реджеп Тайып Ердоған Араб Республикасының солтүстігін қарулы топтардан босатып, ол территорияға Түркияда миллиондаған босқынды қайтармақ. Және де түрік армиясы мен Сирияның оппозиция күштері бұл өңірден күрдтерді аластатқысы келе. Болжамдарға қарағанда операция нәтижесінде аймақтағы жанжал тіпті өршіп, түрмелерден Дайыштың 10 мыңдай мүшесі қашып кетуі мүмкін. Дегенмен Ердоған үкіметті бұған жол бермейтінін мәлімдеп отыр.